сәлеметсіз бе американдық нарықтағы оқиғалар туралы айтып өтейік өткен аптада нарық әсерлі өсуден кейін түзетілді маңызды оң фактор ретінде еңбек нарығындағы баяулауды атап өткен федералдық резервтік жүйе мүшелерінің сөйлеген, сөйлеген сөздері шешусіз сәт болды алайда реттеушінің басшысы джером пауэлл инфляция мақсатына қарай жылжудың белсіздігін және қажет болған жағдайда ақша несие саясатын қатаңдату мүмкіндігін атап өтті федералдық резервтік жүйенің аға несе мамандары арасында жүргізілген сауалнаманың соңғы деректері стандарттардың қатаюын және үшінші тоқсандағы несиелердің барлық санаттары бойынша сұранысын төмендеуін көрсетті кредит беру шарттарын қатаңдататын банктердің өлесі өскен кейінде қалып отыр осы аптадағы оқиғалар мен жарияланымдарға көшейік Сесембі мен сәрсенбіде қазан айындағы тұтыну және өндірістік инфляция туралы мәліметтер жарияланады консенсус болжамы негізі және кең инфляция баяулауды көрсетеді деп болжайды бағаның баяулауын пайдасына еңбек нарығының біртіндеп салқындауы жеке қолда бар кірістердің қысқаруы сондай ақ іскерлік белсенділік индекстерінің төмендеуі жатады жоғарыда келтірілген дәлелдер сәрсенбіде жарияланатын бөлшек саудаға да қатысты олар сондай ақ төмендеу динамикасын күтеді жылжымайтын мүлік нарығының шығарылымдары көп бағытты динамиканы көрсетеді деп күтілде осы аптада тоқсандық есептер уолмарт хом депот және циско ұсынады СМП бес жүз маңызды ақпараттың үлкен ағынын ескере отырып төрт мың екі жүз елу тармағының кең ауқымында қозғалалады. алады қытайлық минисо дисконттеріне назар аударуды ұсынамыз қытай экономикасы қалпына келуді көрсетуде бұл қытай азаматтарының тұтынуы өсе бастағанын көрсетуі мүмкін оның бенефициары электронды коммерция секторы болып табылады қазан айындағы қытайдағы бөлшек сауда бойынша деректер күтілгеннен жоғары болды бұл қабылданған ынталандыру пакетімен бірге баға белгілеуге оң серпін береді алдағы екі айда минисо акциялары 30 долларға дейін көтерілу мүмкін деп күтеміз сондай ақ осы аттас мобильді электрондық коммерция платформасын басқаратын қытайлық PDD холдингс компаниясына назар аударуды ұсынамыз минесоға ұқсас сонымен қатар қытай экономикасының қалпына келуі мен тұтынушылық белсенділігінің артуы арқылы пайда көрмек PDD холдингс шетелдік бизнесі қытай нарығындағы бәсекелестіктің күшеюі аясында компанияның ұзақ мерзімді өсуін іске асырылмаған драйверлері болып қала береді тамыз айының соңында компанияның тему шетелдік нарыққа қосымшасы оңтүстік шығыс азия нарығына шықты осылайша PDD қазірдің өзінде әлемнің отыздан астам елінде жұмыс істейді біз екі айдың шамасында PDD акциялары 120 долларға дейін өседі деп күтеміз келесі аптада кездескенше сізбен болған мен дана бабакер фриeдом Финансы global